Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармашы Айгүл Жұмаш қызы алдымен аңдатпа. Үзіліссіз 4 сағат 50 шақты адам. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов жылдық есеп беру алдында қоғамдық қабылда өткізді. Талдықорғандағы жабайы сауда жойылады. Әзірге саудагерлер орталықтағы уақытша шатырланған орында тұрады. Заттарыңызды бәрін жинайсыңдар, мусор болмасын, бәрін жинап, өзірәт етіп, еғіп, таңыртың келіп, қайтып тұрасын. Ұлттық ойын арқылы ұрпақ сабақтастығы үзілмейді. Жамбыл ауданының Сарыбай би ауылында 12 команда қатысқан көкпар тартыс өтті. Қазағымыздың бұрынғы дәстүрі ешқашан тастап тұрған жоқ, өлмейді, жоғалмайды. Үзіліссіз 4 сағат 50 шақты адам. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов жылдық есеп беру алдында қоғамдық қабылда өткізді. Аудан қаладан келген тұрғындардың талап тілегін тыңдады, әлеуметтік маңызды мәселелерді түртіп алып, жауаптыларға нұсқау тапсырма берді. Ашсайлықтарды әлеуметтік мәселе қатты алаңдатады. Еңбекші Қазақ ауданынан келген үш азамат 6000 тұрғыны бар ауылдың бірнеше мәселесін алып келді. Алғашқысы мектеп жайы. 570 бала білім алып жатқан мекеме әбден тозыпты. Жаңасын салып берсе деген ниетте. Балабақша, мәдениет үйі, почта ғимаратында жаңалау керек. Ауыл халқының қажеттілігі болған емес. Еңбекші Қазақ ауданында шелек болған кезде сол кезде үлкен парк болған. Облыс әкімі мұқият тыңдады. Қордаланған мәселелерін біртіндеп шешіп беретінін жеткізді. Орталық саябақ, су құбырларын ретке келтіру, қоқыс полигоны мен жоғарыда айтқан өтініштері бойынша жұмыстар жасалады. Бірінші орынбасарына жедел тапсырма берді, айдың аяғына дейін ауылға барып, жағдайды саралап, танысып келуді міндеттеді. Ауыл ел бесігі жобасы бойынша Ащысайға қолдау көрсетілетінін айтты. Осы жылы 21 ауыл кірді. 21 ауыл. Насколько сол? 17 миллиардқа. Сол 21-дің ішінде сіздер кіруін керек еді. Түсіндер ме? Тем более такой огромный поселок. Вы что, шутить нельзя. Давай, мне кіргіземіз сіздер. Алталды қорғандағы береке шағын ауданының тұрғындарын баспана құжаты мазалайды. Қоныстанғандарына 4 айға жоқтапты, әлі күнге тіркеуге тұрмаған үй заңдастырылмапты. Қалалық әкімдіктің салғырттығынан 100-ден аса шаңырақ әлеуметтік көмектен қағылған. Ай сайынғы жылу, жарық, газ ақысын төлей алмай келеді. Светтің, судың ақшасы бізге жанымызға батып жүр. Ертең күні мұны 2 ай, 3-ші айға, 4-ші айға кетіп барады. Ертең оны бәленбай мында алып кетеді. Оны біз қалай төлейміз? Амандық Баталов қалашы халқын мазалаған мәселені баса назарға алды. Қала әкімі мен түкіш қызметкерлеріне 3 күн ішінде үйді заңдастырып, құжаттарын қолдарына беруді тапсырды. Қабылдауға сондай-ақ жеке мәселесімен де азаматтар келді. Қараталдық Лаура Мешітбаева жалғыз басты ана. 4 баланы бір өзі асырап келеді. Қолындағы кенже қызының жағдайы алаңдатады. Басына су жиналып қалған, дәрігерлердің анемия деген диагнозы тағы бар. Баласы үшін жанұшырған ана облыс әкімінен көмек сұрады. Мен сол жерде керемет бір жұмысшы емеспін, қол жуушымын. Каждый адамды жұмысқа алу үшін ақша беріп керек. Мен сол ақшаны неғылу үшін басқа әкімшілікке адам соны ала алмайтынын біледі да, маған келіп, сен бала неге тыныш жүрмейсің деп аузына келген аталады. Осындай жағдайға жеткізеді да, мен өзім неске давлением. Жасананың өтінішіне Амандық Баталов жанашырлық танытты. Облыстық денсаулық сақтау басқармасына ана мен баланың жағдайын бақылауға алып, бар көмекті көрсетуді жүктеді. Полностью. Через вот этот центр или что, ана массаж, ему другие эти дела, бәрін специалистов, помогите и көмектесет. Жарайма, на учет возьму. Диана Айдарханованың ұсынысы аймақ басшысын қатты қуантты. Жас ұстаздың жоспары көп. Бірі өңірде көз жанар әлсіреген, көру қабілеті нашар жеткіншектер үшін оңалту орталығын ашсам дейді. 150 орындық
әкімдік тарапынан қаржылай қолдауда тауыпты. Амандық Баталов бастамасын құптады, енді орталыққа ыңғайлы орын қарастыруды тапсырды. Жилые дома будете строить, на первом этаже предусмотрите вот это вот. Сейчас реконструкцию пусть сделает, это вот ты занимайся. Понял, да? Вот. Центр коррекции для детей с ограниченным этим, как зрением. Қоғамды қабылдауға 50 шақты тұрғын келді. 20-ға жуығын баспана мәселесі қатты мазалайды. Жағдайын айтып, әкімге жүгінгендерге Амандық Баталов заңды бәріне кезекпен берілетті деді. Ал келген тағы екі ананы тіптен қуантты. Мектеп тәмамдағалы отырған қос жеткіншек бұйыртса әкім грантымен білім алмақ. Кәмшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Талдықорғанда жабайы сауда жойылады. Облыс әкімі Амандық Баталов қоғамдық қабылдаудан кейін көшеде нәпақасын тауып күндерін күнелткен саудагерлерді де тыңдады. Жабайы сауда облыс орталығындағы өзекті мәселенің бірі. Арбаттың бойында саудасын қыздырып, нәпақасын тауып жүрген саудагерлер қала әкімдігінен арнайы орын белгілеп берсін деп өтініштерін айтқан. Бұл ретте олар үшін сауда орталықтарынан 22 сауда нүктесі бөлінді. Жарты жыл төлемақыдан босатылды. Арнайы шағым базарда дайындалды. Бірақ кәсіпкерлер бұған көнбей, арбаттың бойынан уақытша орын сұрап отыр. Облыс әкімі бұл заңсыз екенін түсіндіріп, бұл мәселені шешу жолын айтты. Жауаптыларға уақытша жәрмеңке типті орын дайындауды тапсырды. Жасағанда мынандай единый мынандай не жасаймыз. Түсіндіңіз? Иә. Анау навес болады, шатер ар жағында заттарыңыз болады. Сондай да бір жерге мұшымыз деді. Соны айтты. Мұны жасап бересіздерге. Кешке соның бәрі остается потом под охраной. Но сіздер заттарыңызды бәрін жинайсыңдар. Мусор болмасын, бәрін жинап, убирать етіп. Неғып? Таңертең келіп, қайтып тұрасың. Құрылыс біткенше. Пока құрылыс біткенше. Құрылыс. Ну вот, где-то в этом месте найдут, но не на Арбате. Оксиге рахмет, біздің жағдайымызды оксы түсінді. Бізге пока ана базар салынғанша, екі ай уақыт бер деп городской әкем сұрады. Соксиге айтты, екі айдың ішінде базар бітсін. Амандық Баталовтың түсінігіне де осындай жағдай жасап атқаны да ризамыз. Сонымен қатар өңір басшысы қала әкімдігіне шағын базарды талапқа сай салуға екі ай уақыт берді. Мамандардың айтуынша мұнда 130 орын қарастырылған. Барлығын тазартып, прилавкаларын бәрін орын-орына қойдық. Жаңағы свет электричествосын бәрін тартып, дайындап қойдық. Тағы да туалеті бар, охрананың несін орын дайындап қойдық. Қазір мені бүгін жаңағы екі контейнер алып келіп, қойық деп отырмыз. Склад временного хранения сияқты. Амандық Ғабасұлының тапсырмасынан соң ізін суытпай қала әкімі саудагерлермен орталықта бас қосты. Олар жәрмеңке типті орын уақытша екенін ескертіп, келісімге келді. Ғалымжан Әбдіреймовтың айтуынша, алдағы уақытта олар орталықтан сауда орнын белгілейтін болады. Жәрмеңке типті уақытша орын жасап береміз. Ол орындарды әлі белгілеген жоқпыз. Бұл кісілер қазір мен білмеймін. Бұларды жұмыртқа, жаңағы айран, сүтін сататындарды бөлек, киім сататындарды бөлек, фрукт овощтарын бөлек-бөлек, өздерімен келістім қазір. Бұлар төртке бөлеміз, сол төрт жерге орын қазір белгілеп, бұларға береміз. Бірақ ол уақытша орын. Әрқайсынан расписка аламыз, уақытша тұрамыз деген. Құрылысы біткеннен кейін, мысалы, сол жерге бәрін көшіреміз. Мадина Берікқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Ұстаздар жалақысы қалай есептелу қажет? Магистр педагогтар қанша еңбек ақы алуы тиіс? Бала күтімі үшін демалыс алған мұғалім орнына қызмет ететін мамандар қанша уақыт 50%-дық жалақы ақы алады? Бұл туралы Қазақстан Республикасы кәсіподақ ұйымының төрайымы қатысқан жиыннан тілшіміз біліп қайтты. Бізде араласып, осы Маңғыстау облысының ұстаздарына 1 миллиард 400 миллион 76 мың 846 теңгені қайтаруға біз атсалыстық. Бұл өткен жылы маңғыстаулық мұғалімдерге қайтарылған қаржы, ал республика бойынша былтыр 2 миллиардтан аса қаражат қайтарылған. Бұл жағдай педагогтардың өз құқығын білмегендігінен және есепшілердің дұрыс есептемеуінен болған жайт. Сонымен қатар мектеп басшыларын бала күтімімен демалыста отырған ұстаздар орнына оқу жүктемесін алатын мамандар жай алаңдатты. Неге 4 ай бойы 50% ғана жалақы алуы тиіс деп сұрақ қойды.
Декреттік демалыс туралы ғана қазір мені шешімін таптық. Мұғалімдер декреттік демалысқа деп уақытша шақыртсаңыз келмейді. Себебі мен неге 4 ай жаңағы тек жарты еңбек ақыға жұмыс жасауым керек деген. Біз оны жаңа толық түсініктемесін алдық. Шынымен де 4 ай емес екен, ол 2 ай ғана ғана жаңа босану кезеңіне дейін, ары қарай уже бала күтіміне байланысты ол әлеуметтік жаңа неден өзде мұғалімге толық еңбек ақы төлену керек деген түсіндік. 25% өсім. Бұл 18 сағат бойынша ғана есептелмеуі тиіс. Мұғалім қанша сағатпен оқытса, сол бойынша еңбекақы көбеюі қажет деді Айгүл Мақсатқызы. Тағы магистратураның ғылыми педагогикалық бағыты бойынша дипломы бар кез келген маманға 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қаржы қосылуы керек, яғни 26510 теңге. Өте жақсы нормалары қабылданған, ең бірінші бұл ұстаздың мынау жалақысына байланысты, міне осы қаңтардан бастап 25%-ға көтеріліп атыр. Және де мынау бұрында болмаған магистрлер жөнінде, тәлімгерлік жұмыс жөнінде жақсы-жақсы нормалар қосылған. Сондықтан заң біздің ұстаздың мәртебесін көтеруіне жақсы жұмыс жасайды деп мен сенімдімін. Ал кәсіподақ өз тарапынан заңның нормаларын орындалуына өзі атсалысып, біздер бұны талап етеміз. Жалпы өткен жылы салалық кәсіподақ тарапынан 21 мыңнан аса кеңес берілген, оның 141-і Алматы облысындағы кәсіподақ ұйымы тарапынан. Жетісу өңіріне келген қоғамдық бірлестік төрайымы Айгүл Мұқашева облыстағы ұйым жұмысымен танысты. Кербұлақ Көксу ауданында болды. Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде өңірдің әр аймағынан келген ұстаздармен кездесті. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Өңірде мемлекеттік қызмет сапасын цифрландыру қарқын алып келеді. Мәселен, 2019 жылы 12 миллионға жуық мемлекеттік қызмет түрі көрсетіліпті. Оның 82% электронды түрде іске асқан. Мамандар 2020 жылғы бұл көрсеткішті 90%-ға жеткізуді көздеп отыр. Бұндай мәлімет ведомствоаралық жұмыс тобының кезекті отырысында айтылды. Тіл сарайында өткен жиында мемлекеттік қызметкерлер осы бағытта атқарылар жұмыстарды талқылады. Әр аудан, қалалардан келген сала мамандарына онлайн қызметтің маңыздылығы түсіндірілді. Жалпы мамандардың айтуынша, тұрғындардың басым бөлігі былтыр кірістер, полиция департаменті мен денсаулық сақтау салалары бойынша мемлекеттік қызмет түріне жүгінген. Әйтсе де көптеген азаматтар әлі де қызметтерді пайдаланудың тиімді жолын біле бермейді дейді. Сондықтан мемлекеттік қызмет көрсетудің сапасын арттыру басты міндет екенін айтады. Айта кетсек, елімізде 723 мемлекеттік қызмет түрі болса, Алматы облысында соның 421-і көрсетіледі. Халқымыздың 69% алған қызметтермен қанағаттандық деген баға беріп отыр. Бұл 2019 жылғы жасалған жұмыстарға көрсеткіш. Жылма жыл өткізіледі. 2017 жылмен салыстырғанда 3 жыл ішінде Алматы облысында тұрғындарымыздың алған қызметтермен қанағаттандыру деңгейі 33%-ке көтеріліп отыр. Мысалы, 2017 жылы бұл 33% болса, бұл 100 адамнан сұрақ алсақ, 100 адамның тек 33-і ғана мысалы қанағаттанарлық деген баға берсе, биылғы былтырғы 2019 жылғы атқарылған жұмыс бойынша мысалы 69 адам қанағаттанарлық деген баға қойып отыр. Бұл жақсы көрсеткіш. Қызылай қоғамы мұқтаждарға қолдау көрсетуге дайын. Олар ұдайы қайырымдылық шараларын ұйымдастырады. Бұл жол әлеуметтік көмек көрсетуге белгілі шетелдік компаниялар жәрдемдесті. Облыстық Қызылай қоғамының қамқорлығында 10-нан аса жалғызбасты зейнеткер мен тұрмысы төмен отбасы бар. Бірі Сәулегүл Қауқарқызы. Жалғызбасты ана 13 жыл бұрын кішкентай ұлымен Моңғолиядан көшіп келген. Ұлын көлік қағып кеткеннен бері тұрмыс жағдайы оңалмапты. Апаттан бала бас сүйек ми жарақатын алған. Әлі күнге үнемі емдеуді қажет етеді дейді анасы. Нұр Отаннан жұмыс сұрадым бар. Содан сәбез әкемет деп айтамыз. Сол жерден ол жұмысқа қабылдады. Жақсы жерге жұмысқа кіргіз. Тамағым бәрі тегін. Балама да тегін тамақ беріп отыр. Квартирға тұрып жатырмын 15 күн. Қайырымдылық жүрекпен жасалу керек. Кез келген адам өмірлік қиын жағдайға тап болуы мүмкін. Қолдау шынайы болса ғана мұқтаж жан үшін үлкен маңызға ие болады дейді ұйым қызметкерлері. Бұл жолы гуманитарлық көмекті шетелдік фирмалар жасапты. Бүгінгі біздің шарамызға Palmolive және Procter & Gamble компаниялары қолдау көрсетті. Біз олардың гигиеналық өнімдерін тұрмысы төмен отбасыларға таратып жатырмыз. Сонымен қатар біз жұмыспен қамту орталығымен де бірлесіп жұмыс істейміз. Қазір 5 адам біздің асханада жұмыс істейді.
Талгорон қаласындағы бізге атаулы әлеуметтік көмекке келіп, өтініш білдірген азаматтармен көбіне жұмыс жасайды. Осы кісілердің тарапына мына бүгінгі асханада алғы тегін тамақ беріліп тұрады. Және осындай благотворительный шаралар өткізіліп тұрады. Бүгінгі күні мына аз қамтылған отбасы мүшелеріне гигиеналық заттар таратып жатыр. Қазақстандық Қызылай қоғамы халықаралық Қызыл Крест қозғалысының бір бөлігі. Әлемнің 190 елінде осындай ірі гуманитарлық қозғалыс ұйымы бар. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Ауғанстанда даяшы қызметін робот атқарып жүр. Ал Ұлыбританияда секундына 146 шақырым жылдамдықпен дауыл соқты. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Үндістандық Сринаваса Гаудас есімді желаяқ жаңа рекорд орнатты. Камбала деп аталатын ұлттық жарыста ол 142 метрді 13 секундта жүгіріп өтті. Айта кетейік, камбала бұқаларды жегіп жүгіретін ұлттық іс-шара. Сайыс жыл сайын Үндістанның Карнатака штатында ұйымдастырылады. Қатысушылар су басқан күріш алқабында 132 немесе 142 метрді жүгіріп өтулері міндетті. Кабулдағы мейрамханалардың бірінде робот даяшы қызмет етеді. Жапон инженерлері құрастырған робот меймандар көңілінен шыққан. Ол еркін қозғалып, келуші үстеліне тапсырысты жылдам жеткізеді. Бір ай бұрын қызметіне кіріскен робот әзірге Ауғанстанда жалғыздана. Ұлыбританияда тағы да дауыл. Бұл жолы елде Денис дауылы мінез танытты. Ұйытқыған желдің жылдамдығы секундына 142 шақырымға жеткен. Аймақта жаңбыр жауып, елді мекендерде сел жүрді. Ауа райының тосын мінезіне байланысты әуе рейстері кейінге шегерілді. Темір жол қатынасы тоқтады. Жергілікті билік 500-ден астам елді мекен тұрғындарына су басу қаупі туғанын ескертіп жатыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Жамбыл ауданы Ұзынағаш ауылында қазақтың дауылпаз ақыны Есенқұл Жақыпбекке арналған еске алу кеші өтті. Көрнекті ақын жырлары көпшілік арасында кең таралған. Аудандық мәдениет үйінде ұйымдастырылған шарада бірталайы оқылды. Талантты тұлғаның өмірі туралы театрландырылған қойылымда көрермен жүрегіне жол тапты. Есенқұл Жақыпбек Жамбыл ауданы Бірлік ауылында туған, алғашқы еңбек жолын облыстық газеттің қызметкері ретінде бастаған. Өмірінің соңғы жылдары облыс аудандық атамекен баспасында бас редактордың қызметін атқарған. Ақын тірісінде бастау ағымнан жарыламын біз екеуміз, жеріңе табын, біздің елді жігіттері секілді бірқатар шығармалар жинағын жазды. Сонымен қатар Есенқұл Жақыпбек телевизиялық ақындар айтысы байқауының алғашқы лауреаты. Есенқұл ағаң өмірде өте қарапайым адам болды. Ол өзінің жан жағындағы адамдарға бәріне бірдей қарады. Өлең жазатын әрбір баланы өзіне жақын тартып, осы өлең жазатын болса, ол баланың өлеңдерін оқып, қарап, жарыққа шығаруға тырысты. Айтуыр ұмытпай, осы біздің ауданда осындай ақын кезінде өмір сүрді ғой, өлеңдері бар ғой, айтысқа қатысты ғой деп ұмытпай да айтуыр, соған разымын. Биыл мұзбалақ ақын Мұқағалидың туғанына 89 жыл. Жылдағы дәстүрге сай Талғар медициналық колледжінің студенттері Ағиқ ақынның туған күніне орай әдеби кеш ұйымдастырды. Дәстүрге айналған тағылымы мол әдеби кешке болашақ дәрігерлер тыңғылықты дайындалған. Мұнда қазақ поэзиясында өзіндік жарқын із қалдырған дарынды дарабоз ақынның өлеңдері оқылды. Қазақ әйелінің тағдыры суреттелген Дариға жүрек поэмасы сахналанды. Үрдіске айналған жылда-жылда өтетін осындай кешіміз бар. Бұл біздің мына оқып отқан балаларымызға беретін жаңағы тәрбиеміз, тәрбиелік мәні бар кеш деп ойлаймын. Осы болашақ дәрігерге ән өлең жазып кеткен бірақ ақын бар екен. Білім ордасында әдеби кештен өзге спорттық турнир де ұйымдастырылды. Мұғалімдер арасында волейболдан жарыс өтті. Спорттық сайысқа жақын маңдағы аудандардан келген командалар қатысты. Мына ұстаздар арасында өткізіп жатқан жарысқа өте қуаныштымыз. Мұқағали ағамыздың әруағы бір жерге ұнатысып жатқан шығар. Барлық осындай ұстаздар арасында болып жатқан облыс жарысқа барлығына сәттілік тілеймін. Бұл жарыс бүгінгі ғана емес, осыдан 10 жақсы жыл болды. Жарыс жалғасын таба берсін деп тілеймін.
барлық спортшыларға сәттілік табыс тілеймін. Қазір медициналық колледжде мыңнан аса студент білім алады. Бұл мекеме 1937 жылдан бері мамандар даярлайды. Оқу орны материалдық техникалық базамен толық қамтамасыз етілген. Меруерт Қыдырбайқызы, Ербол Атантелев, Жетісу телеарнасы, Талғар ауданынан. Ұрпақ сабақтастығы. Алматы қаласында танымал суретші Жаңатай Шәрденов пен жас талант Батан Шаттықтың көрмесі ашылды. Жаңатай Шәрденов қазақ бейнелеу өнеріндегі ең танымал суретші. Өзіндік қолтаңбасы бар. Ерекше бағыт, пасталық техника шебері кенеп бетіне майлы бояумен шапшаң салады. Жұмыстары сұранысқа ие. Сондықтан да бүгінде Шәрденовтің сатылмаған картиналарын табу қиын. Еліміздің кез келген ірі мұражайы суретші туындыларын коллекцияда сақтауды үлкен мәртебе санай. Жуырда суретші еңбектері алматылықтар назарына ұсынылды. Бұл көрмеде жас талант Батан Шаттықтың да туындылары қойылды. Ол ұстаз жолымен қажырлы еңбек етіп, ұлттық және халықаралық шығармашылық жобаларда жетістіктерге қол жеткізді. Айта кету керек, бұл жобаны Қазақстан суретшілер одағының галереясы Олар көркем өнер агенттігімен бірлесіп ұйымдастырған. Көрме 24 ақпанға дейін жалғасады. Мы хотели сделать бы интересную выставку, которая... Біз бейнелеу өнерін бағалайтындар үшін қызықты көрме жасағымыз келген. Міне ақпанда маэстро Шәрденов ұрпақтар сабақтастығы жобасын ұсынып отырмыз. Бұл жобаның мақсаты Шәрденовтың шығармашылығымен таныс, оны жақсы көретін және Жаңатай Шәрденов ойлап тапқан паста техникасын қолданатын барлық суретшілерді біріктіру. Бұл бағыт онан әрі дәми береді және болашақта бұл көрме жыл сайын өткізілетін болады. Жамбыл ауданының Сарыбай би ауылында көкпар тартысты өтті. Ұлттық ойын болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында тұрғындардың ұйытқы болуымен ұйымдастырылды. 12 топ қатысты. Сонымен ат спорты додасында кімдердің асығы алшысынан түсіп қоржыны майланды. Тілші сюжетінен көрейік. Сарыбай би ауылында өткен спорттық жарысқа ауданның түкпір-түкпірінен белгілі шабандоздар жиылды. Серкенің семізі таңдалып, ойын тартысты өтті. Командалар қарсыласы отауына салым салу үшін аянып қалмады. Көкпар ойыны дода тартыс түрінде өтті. 12 топ өзара сынға түсті. Оған барлығы 140-қа тарта атбегі қатысты. Ойын 15 минут аралығында өтіп, жүйріктер іріктелді. Ойыншылардың өнерін тамашылауға аймақ халқы да көп жиналды. Тартыс енді керемет болып отыр. Бүткіл командаларымыз бәрі мықты. Аталарым тартып жүрген осы қазақтың ұлттық ойынын. Енді соны ары қарай дамытайық деген ойдамыз. Жалпы кішкентай кезімізден бастап жаңағы тай үйретіп, ат мініп жүргеніміз. Көкпар жақсы өтті, әдемі. Қызық болып жатыр. Көкпарға осы қазір бұрын Алматы облысында шаптан, қазір Атырау қаласында құрама командасына шабам. Және де сборный Қазақстан құрама командасына шабам. Көкпар ойыны ауданда эстафета түрінде бастау алған. Салым көкпарының ауыспалы кубығы осы жолы Самсаулына табысталмақ. Яғни жамбылдықтар әр 10 күн сайын бұл ойынды елді мекендерде өткізуді қолға алған. Осылайша тұрғындар ел арасында ежелгі ат спортын дамытуды көздейді. Бұрынғы ата-бабамыздан қалған мұраны міне ұрпақтарымыз жалғастырып жатыр. Осы мына кейінгі өскен ұрпақтарға тәрбие болады. Біздің қазағымыздың бұрынғы дәстүрі ешқашан тастап тұрғанда өлмейді, жоғалмайды. Бүгінгі ауылымызда болып жатқан ата дәстүріміз ғой еді көкпар деген. Сол енді құтты болсын, бұл той бір жағы. Тойымыз құтты болсын. Мынау ауыл азаматтарына көп рахмет. Осы дәстүріміз қазақтың жалғаса берсін. Жарыс қорытындысына сай бас жүлде Амангелді ауылының атқамінерлеріне бұйырды. Олар 200 мың теңгенің сертификатын иеленді. Ал 2-3 жүлделі орынды Үмбетәлі Бұрған ауылының жасағы алды. Оларға 150-100 мың теңгедей қаржы табысталды. Әмина Құдайберген, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер күні қауышамыз. Аман сау болыңыздар.